Атырауда 10 шақты көлік су астында қалды. Оқиға Исатай ауылынан 40 шақырымдай жерде Каспий теңізінің жағасына болған. Төтенше жағдайлар министрлігінің ресми өкілі Руслан Иманқұловтың айтуынша, екпінді желден теңіз деңгейі көтеріліп, балықшылар мен аңшылардың көлігін су басқан. Иелері зардап шеккен жоқ, әрқайсысы өз көлігін алып кетті. Бұған дейін жергілікті төтенше жағдайлар қызметі өңірде құмды дауыл болатынын ескерткен. Министрлік азаматтарды ескертуге құлақ асып, құтқарушылардың кеңесін тыңдауға шақырады.